Тараздың қақ ортасындағы көшенің тұрғындары қала белгіне өкпелі. Жүзге жуық үйі бар көшеде не ішетін су жоқ, не үйлері орталық кәріз жүйесіне қосылмаған. Жолда жоқ, жүріп тұру қиын. Бұл проблемалардан халық әбден мезі болған, әрі қарай тілшіміз айтады. 21-ші ғасырдағы заманда мені колонка качат етіп отырамыз. Кесіп су аламыз. Қаладағы Әбдібаева көшесі инфрақұрылымнан да тұрғындар әлінге дейін суды тасып ішеді. Септіктер сарқынды суға толы. Ойдым-ойдым тас жолдың түрі мынау. Көшеде бар жоғы 8 баспа құдық бар. 80 үй соған қарап отыр. Қыста құдық қатып қалғанда жағдай тіпті қиындайды. Су құбырын жүргізейін десе құны қымбат. Тұрғындар қалтамыз көтермейді дейді. Әр аула кемі 500 мың теңге төлеуі тиіс екен. Кәріз жүйесі жоқ. Көшедегі иіс қолқаны қабат. 21-ші ғасырда осындай кім көріпті? Колонка качать етіп, сөйтіп су алатынын. Кейде ол кісі су тартылып та кетеді. Оған су құямыз, су құйып оны. Қыста оны ораймыз, кішкентай балақса оны. Кір жуамыз түнде, шомлады балалар түнде. Не ұйқы жоқ, не күлкі жоқ. Если мораторий на канализацию... Жақын арада кірмейді дейді кәріз жүйесі. Айналамыздағы көшелердің бәрінде бар. Бізді қосса кәріз жүйесі толып қалама, біздің қалаға 2000 жыл. 2000 жыл бұрын бұл жерде канализация болған. Дегенмен ай сайын коммуналдық төлем түбіртегі келетін көрінеді. Соған қарағанда су мен кәріз жүйесі қағаз жүзінде кіріп қойған ба деп күдіктенеді жұрт. Ал жауапты басқарма өкілдерінің айтуынша, осы айдың аяғына дейін ауыз су тартудың сметалық құжатын әзірлейді. Қаржы қаралса биыл су жүргізіп, тас жол төсейміз деп отыр. Ал орталық кәріз жүйесіне қосу алдағы жылдардың еншісінде дейді. Кәріз тазалық құрылыстары. Ол қазір мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Құрылысы жобамен, жоспармен 2025 жылы басталады. 3 жыл құрылысы жүреді. Сол жүргізілгеннен кейін қала аумағында көшелерде кәріз жүйесін жүргізу назарға алынатын болады. 80 ауланы кәріз жүйесіне қосу 4-5 жылдан кейін іске асады. Айта кетейік, қаладағы 4 саяжай мен Шалғай Қарасудағы 7 алқап кәріз жүйесіне қосылмаған. Берік Жұмабайұлы, Шерназ Борантаев, Астана Таймс, Тараз.